Әлемді жайлаған коронавирус Қазақстанға жетті. Бүгін бұл қауіпті диагноз 3 адамға қойылды. Алғашқы 2 адам Германиядан Алматыға оралған. Қазір олар осы қаладағы инфекциялық ауруханаға карантинге жатқызылды. Онымен бортта болып Алматыдан түскен 72 адам қазір іздестіріліп жатыр. Ал үшіншісі әйел адам Миланнан Мәскеу арқылы Астанаға ұшып келген. Науқаспен бірге Ресей Астанасынан ұшып келген 90 адамда анықталу үстінде. Бүгін орталық коммуникациялар қызметі де шұғыл режимде жұмыс жасап жатыр. Мұнда Елжан Біртанов осымен 2 мәрте баспасөз мәслихатын өткізді. Осы сәтте орталықта тағы да баспасөз мәслихаты басталды. Бұл жолы Нұр-Сұлтан қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі Сәуле Қисықова мәлімдеме жасап жатыр. Режиссерлар, дайын болсаңыздар, брифингке тікелей қосылсақ. Осы сәтте не айтылып жатқанын жұрт бірінші болып білсін. Милан – это столица Италии. Италия, согласно постановлению нашего государственного санитарного врача, относится к первой категории стран с неблагополучной эпидемиологической ситуацией по данной инфекции. И лица, прибывшие из этой страны, подлежат изоляции сроком на 14 дней. В этой связи данная гражданка сразу с борта самолета была доставлена в наш стационар вчера утром в 8:25. Далее, согласно клинического протокола диагностики и лечения по коронавирусной инфекции, был произведен забор биоматериала. Вот. Биоматериал был направлен в вирусологическую лабораторию Национального центра экспертизы. И сегодня мы получили результат. И у данной гражданки нашей страны было подтверждено наличие коронавирусной инфекции. На текущий момент пациентка находится в нашем стационаре. Жалоб не предъявляет, но, учитывая лабораторное подтверждение, начато лечение. Находится в одноместной палате с приточной вытяжной вентиляцией. И также дополнительно хочу сказать, что на данном борту рейса находились...